Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне Жансүгіровте қой қат суықтан. Мінекей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған ғой. Мұнан қараңдар, Алматы Табақ совхоз. Түндегі аязды қараңдар. Екі ит қат оған жерден. Не деген ай. Үстіне тышқан ба бірден кемен келген шығады. Үш жан керек. Не деген аяз. Екеу видимо төбелесуге ықпал мекен өзі. Сондай бірдеңе ғой. Аяз көрген жоқпын, осы уақытқа дейін мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақбөкен қат-қат. Жылы киіндер ай.